Өңірдің кіріс көзі өткен жылы 2019 жылмен салыстырғанда бір шама өскен. Бұл туралы бүгін мемлекеттік кірістер департаментінің алқа мәжілісінде айтылды. Өткен жылдың қорытындысымен алдағы міндеттер баяндалған шыйынға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев та арнайы қатысты. Бір қатар ұсыныстар айтылып, тиісті міндеттер де жүктелді. Жоспар 100%-ға орындалды деген мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері қазына қаржысы айтарлықтай артты деп отыр. Көрсеткіш 1-90-да 102,7% және жыл соңында 115,3%-ға жеткен. Ақшалай есептегенде мемлекеттік бюджеттің кірістері 15 миллиард теңгеге, республикалық бюджет бойынша 3,1 миллиард теңгеге және жергілікті бюджет 11,9 миллиард теңгеге өскен. Ал жергілікті бюджетке салықтық түсімдердің өсу қарқынының орташа республикалық индикаторы 125,4%, орташа аймақтық көрсеткіш 123,1%-ды құрады. Бұл 2,3%-ға аз. Әккі әрекетке барғандар да жоқ емес. Аманатқа қиянат жасап, өзгенің мүлкін заңсыз иеленгендер мен қолды қылғандарға қатысты шаралар қолданылған. Айқашу болды ғой. Мен асыға нәшім қорыққа байланысты. Кейбір басшылардың ұсталғанын, біз енді білеміз, кімнің қалай ұсталғанын, қалай сотталғанын. Сол жөнде қандай жұмыстар атқарылды? Осы жағынан өте қатаң бірге қызмет етіп жатырмыз, жұмыстарымызды көрсете білеміз. Білеміз, ол бізге деген өте ерекше қатты проблема. Ол жұмысшылармен ол жағынан жеті сайын жиналыстарымызды бәрін өткізіп отырмыз. Аймақ басшысы ең керегі тәртіп деді. Әсіресе кеденде заңсыздықтар көп орын алатыны жасырын емес. Ал басты мақсат салық базасын көбейту болғандықтан әрбір азамат мемлекетке тиісті салықты төлеуге міндетті. Ең үлкен мәселе бізде мынау сауда орталықтары, базарлар, ресторандар барлығы ИПО болып тіркелген. Бізде барлығы ғана құқығын тауып алған. ИПО болса, мысалы салық аз төлейді. Одан кейін сіздерге есеп бергенде үлкен мысалы сауда орталығы жазады, екі адам жұмыс істейді. Оған қалай болады ертең екі адам жұмыс істейді? Қалай сенуге болады? Барып қарасаң, онда екі адам емес, ең кемде 100 адам жұмыс істейді. Оның барлығы жалақы. Мамандар бұл мәселе біраз қиындықтар тудырып отырған мойындайды. Десе де осы жолда түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатқан көрінеді. Сондай-ақ Қайрат Қармандаев облыс басшысына өзекті ұсыныстарын да жеткізді. Ана облыс бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің жеке құрамы 507 адам. Осы Төле би 36 мекен жайында 224 қызметкер жұмыс істейді. Соның 22-сі Тараз қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының ішінде отыр. Осы жерде бізде сыймай отырмыз, соған мүмкіншілік болса, или ғимарат жаңа салуға, әлде қосымша ғимаратқа. Бердібек Машбекұлы жиында қаузалған осы және өзге де талап тілектердің ескерусіз қалмайтынын тілге тиек етіп, өңір экономикасының өсуіне департамент өкілдерінің қосқан үлесі үлкен екендігін жеткізді. Сондай-ақ облысқа түсетін салық көздері әлі де бар екенін баса айтып, неғұрлым салық көп түссе, әлеуметтік мәселелердің де тез шешілетінін тілге тиек етті. Фарида Сейілханқызы, Асылбек Жолшыбек, Ернар Сегізбаев, 7 News.